Қызылордалық оқушылар күріш ұнынан кондитерлік өнімдермен эко-ыдыстар жасап жатыр. Олар сонымен бірге қияр сығындысынан бет күтіміне арналған жақпа майлар әзірлеп, дәрумендерден түрлі шай қоспаларын шығарған. Әрине, бұл жобалардың барлығы ұстаз бен шәкірттің бірлескен еңбегінің нәтижесі. Өнерлі өрендер туралы толығырақ сюжеттен білейік. Жібек Байжанова уақытының басым бөлігін шәкірттерімен бірге зертханада өткізеді. Білім саласында 30 жылға жуық еңбек еткен ұстаз әр оқушының ойымен санасып, зерттеу тақырыбын терең талдауға тырысады. Білікті педагог биылдың өзінде бірнеше жобаны жүзеге асырған. Солардың бірі қияр сығындысынан лосьон дайындау. Оған қажетті өнімді де мектеп жылжайында өздері баптайтын көрінеді. Қиярдың құрамында пайдалы дәрумендердің көп екенін ескерген олар ендігіде көкөністі тағам ретінде ғана емес, бет күтіміне арналған сусабын шығару үшін қолдануда. Қиярдың құрамында барлығы біледі. А дәруменнің көптігін, В9 дәруменнің көптігіне байланысты бетті нәрлендіріп, беттің сусыздануын, беттегі дақтарды кетіруге байланысты арналған лосьондар жинағы. Әрине, кейбір кездерде құрғақ бет болады, сол құрғақ беттерді нәрлендіріп, майландыру үшін жұмсақ ете отырып, жасартуға жұмыс жасайтын осындай лосьондар және тониктер жасалды десек болады. Оқушылар ғылыми жоба ретінде дәрумендерге бай шай қоспаларын кептірілген жемістерден пастила дайындау ісінде қолға алған. Тағы бір жаңалық, Ғайни Ғалымжанқызы ұстазымен бірге өңірдің басты дақылы күріштен эко-ыдыстар жасауда. Ол алдымен күрішті ұнтақтап, ұн дайындайды. Одан соң қоспаға крахмал қосып, арнайы пеште түрлі қалыптарға құяды. Күріш арқылы осындай эко-ыдыстар жасадық. Бұлар жеуге жарамды. Бұлардың кәдімгі пластикалық ыдыстардан айырмашылығы негізінде көп. Пластикалық ыдыстарды біз жегеннен кейін оның қалдықтары қалып қойып, адам өміріне, қоршаған ортамызға деген зияны көп. Бұлар негізінде Америкада жақсы дамыған, себебі ол жақта кофенің ыдысын осындай пластик күріштен, крахмалдың ұнынан жасалынады. Біздің ыдысымызда оның тәттілер жоқ. Яғни, бұл адам ағзасына өте пайдалы. Күріш ұнын тағам ретінде ғана емес, косметология саласында да қолдануға болады екен. Мектеп оқушылары бұл жұмыстарды келешекте терең зерттеуді жоспарға алған. Сондай-ақ, мектеп жылжайында өскен көкөністердің құрамындағы нитрат мөлшерін зертханада өздері анықтайды. Осы арқылы бір-бірімен тәжірибе алмасып, табиғи таза өнімді тұтынуға себепші болып отыр. Асқар Сәрсенұлы, Төрехан Әділбекұлы, Алматы телеарнасы, Қызылорда облысы.